Амансыздар ма, құрметті әлеумет. Бүгін 15 маусым 2022 жыл. Алдарыңызда Сихаев Айдархан Әшімханұлы, Тараз қаласынан. Құрметті әлеумет, біз бір тудың мағынасы әруақтық талап деген бағытта әңгімемізді жалғастырып келеміз. Композициялық әрекетімізде рухани туу, рухани тудыру, кемел адам жасау, әруақты адам қалыптастыру, әруақты болмыс жасау. Міне сол үшінде біз бір шама әңгімемізді айтып отырып, сіздердің алдарыңызға өздеріңіздің тұлғаларыңыз салған бейнені қойдық. Күн басты кемел адам, әруақты адам бейнесі. Яғни мен аясында отырған тудағы бейнеленген суреттер. Бұл жалпы нұсқасы ата-бабаларымыздан бастап тарихтың тереңіне үңіліп бүгінгі күнде жаңғырып жасалынған нұсқа. Яғни сіздердің келбеттеріңіз, сіздердің осы табиғи, адами, рухани болмыстарыңыз. Бұл бейнені көргенде сіздер өздеріңізді тануларыңыз керек деп ойлаймыз. Бұл сіздердің ата-бабаларыңыз, сіздер болашақта ұрпақтарыңызда осындай болу қажет деген ой сіздерде саналарыңыздан орын алу керек. Енді құрметті әлеумет, біз осы әңгімені, осындай болмысты, осындай көркем бейнені жан беріп толықтыра түсу үшін сіздерге онда жеті қасиеттің кіріктірудің керектігін сөз еттік. Ол жеті қасиеттерді сіздерге аттарын атап, түстерін түстеп бердік. Яғни ізгі қасиеттер, жеті ізгі қасиеттер осы бойға кіргісе, содан өзге де жақсы ізгі қасиеттер туындап, туып, көбейіп, біздің әруақтық болмысымызды күшейте түседі, адамдық болмысымызды күшейте түседі, қасиеттерге ие бола түсеміз деген мағынада әңгімемізді айттық. Енді сонымен қоса сіздерге біз бұл ізгі қасиеттерге қарама-қарсы жаманда қасиеттердің болатынын айттық. Оның да жеті түрін түстеп, атын атап, сіздерге көрсетіп бердік, айтып. Олардың да қасиеттер туындай берсе, олар да көбейеді, сөйтіп қарсыластар пайда болады. Яғни адам санасында, рухани әлемінде ондай қарсыластықты тудырмау үшін сіздер тек қана ізгі қасиеттер, адамдық, әруақтық қасиеттер жинақтау керек екендеріңізді айтып, ол заңда, ол сіздердің табиғаттарыңыз сондай деген мағынада әңгіме айтып келеміз. Яғни сіздердің болмыстарыңыз адамдық болмыс, әруақтық болмыс. Сіздердің хайуанаттардан да, күнәһарлардан да, жаңағы қу пенделерден де, құтабандардан да айырмашылықтарыңыз сол. Сіздер адамсыздар, адамдық қуатыңыздар, саналық қуаттарыңыз бар, әруақтық қуаттарыңыз бар. Соны бойға ендіріп күшею сіздердің, былайша айтқанда, өмір алдындағы,
болашақ алдындағы міндеттеріңіз, ал өткенде ата бабаларыңыздың аманатын орындаудағы борыштарыңыз. Сондықтан да, құрметті әлеумет, бұл борышкерлікті ұмыту, бұл бәрін ұмыту, қасиетсіздікке жол беру, рухани әлемдеріңіздің быт-шытындарын шығару. Сондықтан рухани әлемдеріңізді жеке тұлға ретінде сақтағыларыңыз келсе, өздеріңіз өмір сүретін қоғамда сақтағыларыңыз келсе, өздеріңіздің басқарып жүретін орталарыңызда сақтағыларыңыз келсе, сіздер осы ата бабалардың аманатын орындап, қазақ атам айтқандай, адам болу, әруақты болу жағын таңдауларыңыз керек. Міне сол мәселемен де сіздерді біз өткен жолы қаңтардағы қырғынға байланысты әңгімеміздің төркінінің өзгергенін айттық. Яғни елімізде болып отқан қауырт саяси әрекеттерге байланысты біздің рухани, саяси, экономикалық, әлеуметтік жағдайда жаңғыруымыздың керектігін сөз еттік. Яғни ол үшін біз ең алдымен қоғамымызда, яғни Қазақстанда болып атқан әртүрлі топтардың жағдайын түсіндірдік. Негізі біз саралау барысында аңғарғанымыз, қоғам нақты үш топқа бөлінген, үш жікке бөлінген деп айтайықшы. Үш топқа бөлінген, оның біріншісін сіздерге түсіндірдік, ол топтар жаңағы биліктегі қутабандардың тобы дедік. Екінші топтар ол діни қутабандар дедік. Яғни ислам мұсылмандарының топтары басымдықта көрініп тұр қазақтар ішінде. Үшінші жаңағы қарапайым ел, есі ауған халық. Яғни алдындағы бірінші, екінші топта, жаңағы биліктегілер де, діни топтарда осы халықтың мезесін шығарып, арша етін арша, борша етін борша қылып, алдап сулап, өз күндерін көріп отқан топтар. Яғни бәрін халықтан алып, халықты сорып, жағдайларын мүшкіл етіп, соның арқасында өздерінің өмірлерін сақтап, қутабандық әрекеттерін, саясаттарын жүргізіп отқан топтар. Алдағы екі топта елімізді алдап отырған топтар. Екеуі де бөгден топтар. Екеуі де өзге жақтан келген вирустар деп айтсақ, бүгінде заманауи үлгіде санамызға жете түседі деп ойлаймыз әңгімеміз. Өйткені вирустар дейтініміз, қазақ атам айтқанда, ондай пенде болудан, қутабан болудан сақтанатын талай мақал мәтелдерді айттық. Сол сияқты біздің сақтану иммунитетіміз нашарлағандықтан осы билікке қутабанмен толып кетті. Міне осы екінші жаңағы топтағыларда идеологиямыздың орнына ата бабаларымыздың әруағы, тәңір, жаратушы әруақ деп жүрген қазақтардың болмысына, танымына кіріп кеткен діндер вирустары, дін вирустары бүгінде халықтан бөлініп осындай жағдайға келтірді. Енді өздерінің вирусын тарата түсетін жалғыз нәрсе ол халықтың іші. Ал халық, ауру халық қалай бойларына сіңдіріп алып жатқандарын білмейді, иммунитеті нашарлағандары сондай. Бүгінде бәрі есі ауып, есеңгіреп жатқан жағдайлары бар. Солардың ішінен де біз естерін жинап жатқан топтарға қарай өзге түсінігі оянған елдің барып қосылуын қалап жатырмыз. Себебі сол арқылы ғана өз болмыстарымызды сақтап, елімізді рухани жаңғыртамыз, жаңа қазақ елін жасай аламыз деген түсініктегі әңгімемізді жалғастырып келеміз. Онсыз мынау қутабан билікпен бірігіп, жаңа қутабан діндарлармен бірігіп, ешқандай болашақты жасай алмайтындарыңызды біз айтып келеміз. Себебі өздеріңіз көрдіңіздер, саралай келе біздің таңдауларыңыз қай жақ таңдау керек деген кезде біз әрқайсының өзінің ерекшеліктерін айттық. Қутабан билік әрқашанда сыбайлас жемқорлық үлгіде қалады. Олар өздері бөлініп алған, басқа өзгелер ешкімді кіргізбейді. Онда кіретін адамдар тек қана қутабанның қутабаны болу керек. Солар ғана жасай алады, онда болашақ жоқ. Жалпы халықтан бөлініп өз алдында өмір сүретін қауым болып қалған бүгінде деп отырмыз. Онда халықтық сипат жоқ, яғни әруақтық сипат жоқ. Осы тексіздердің орныққан
алып сатарлардың орныққан жері. Ал екінші топ жаңа діндарлардың тобы дедік, ислам мұсылмандарының деп айтайық. Оларда да сол алдап, сулап, қарапайым халықты есалаң қып ұстау, өздеріне бағынышты ету, өздерінен басқа ештеңенің жоқтығын көрсету, ең әлсіз жерінен халықты ұстап, психологиялық тұрғыда несінен тандыру, гипноздық әрекеттермен жасап қойған мешіт шіркеулермен елдің руханилығын бұзу, адамдық болмысын бұзу, әруақтық болмысын жоқ қылу әрекетіне күш салып жатқандар. Айналып келген кезде екеуі де бірігіп, жаңа биліктегі топтылармен осы екінші діндар топтардың мақсаты біреу ғана. Бұл еліміздегі ғасырдан ғасырға, дәуірден дәуірге жеткен озық адамзаттық үлгідегі, адамдық үлгідегі, ұлттық үлгідегі құндылығымызды жою, яғни әруақтық болмысымызды, адамдық болмысымызды жою, хайуан, пенде, құл дәрежесіне түсіру, сөйтіп бізді басқару. Құрметті әлеумет, осы мәселені бүгінде сіздер анық білулеріңіз керек. Біз өткен жолғы роликтерімізде осы мәселе жөнінде айттық. Егер де билікті таңдасаңыздар, қандай жағдайға түсетіндеріңізді айттық. Ал дінді таңдасаңыздар, бүгінгі дін деп келіп отырған жаңағы вирус көп исламдық топты таңдасаңыздар, онда болашақтарыңыз онда да бұлыңғыр. Онда да топқа бөлініп, талай айқастың куәсі боласыздар. Ауғаннан да, Ирандан да, Ливиядан да асып кететін жағдайға түсесіздер. Сақалдарыңыз салбырап, бастарыңызды сәлдірап, күндеріңіз күн болмай, түндеріңіз түн болмай, қайда қалғандарыңызды білмей қаласыздар. Ғылым деген, ілім деген, өнер деген жоғалып, надан бір тобырға айналасыздар. Ешкімге аяуы жоқ, ешкімнен аяу күтпейтін, өз алдында мәңгүрген топқа айналасыздар деп отырмыз. Сондықтан да ол кісілердің жаңағы ұстап берген нысандарына, басқаларына бойлай бермей әрекеттеріне сіздер өз жолдарыңызды таңдауларыңыз керек. Өйткені олардың өздері де айтып жатыр, өздерінің хадистерінде, басқаларында айтатын нәрселері әлі бұл ислам діні 73-ге бөлінеді, 73 тармаққа бөлінеді дейді. Сөйтіп олар өз алдында болашақта айтысу әрекеттері тұр. Қазірдің өзінде уже бір-бірімен айтысып жатқанын білесіздер. Қайталап айтайық. Ал арттарыңызда пұттарыңызды қалай жуу керек, қай жаққа қарай шоңқаю керек, қай жаққа тоңқаю керек, қалай тұрып намаз оқу керек, қалай отырып намаз оқу керек, оңға солға қалай қарау керек, қайтып тұру керек, жату керек па деген сияқты болмайтын әңгімелермен өмірлеріңіз өтетін, уақыттарыңыздың өздеріңізді гипноздаумен, бір сөзді қайталаумен, бір сөз ережелерді жаттаумен ақ шамаларыңыздың бітетін біз сіздерге ескертіп айтып келеміз. Енді сондай қорлық заманнан құтылу үшін қарапайым адамдық қалыпта жетелейтін сіздерге есі ауған халықтың ішіндегі есін жинап жатқан топтарға қарау, солардың мүддесімен өзіміздің ата-бабаларымыздың аманатын орындау әрекетіне атсалысу деп келеміз. Сонда ғана болашағымыз болады, сонда ғана биліктегі құтабан, бүгінгі биліктегі құтабандарды қуып шығуға мүмкіндік туады. Бүгінгі құтабан діндарларды өзге жақтан келіп бөгделерге өздерінің ақылдарын үйретіп жатқан мәселелеріне қарай шаралар қолданып оларды қуып шығуға болады деп ойлаймыз. Енді құрметті әлеумет, осы андай әрекеттерде біздің тағы бір айтқымыз келетіні елге, бізге идеологияның керектігі. Бүгінде идеология деген кезде бәріміздің кеңес өкіметінен қалған әдет бойынша шошына қарайтынымыз бар. Кеңес өкіметтік идеологияларында әрине, өзге материалсыз идеологияларда әрине рухани мұраттық нұсқа жоқ. Ал қазақтың идеологиялық тәртібінде, нұсқасында әрқашанда рухани мұраттық нұсқа болды. Сонысымен өте құнды, өзгелерден артық. Ондай идеология дүние жүзінде, әлемде жоқ деп айтып келе жатырмыз. Сондықтан да бұл тек қазақтың ұлттық құндылығы емес, бұл адамзаттық құндылық. Сондықтан да қазақтың бұл бренді. Осыны айту арқылы ғана біз әлемге үлгі бола аламыз, рухани әлемді өзімізге қарата аламыз деген мәселені айтып келе жатырмыз. Кезінде ата-бабаларымыз қаратты, онда физикалық түрде, рухани түрде қаратты. Енді бүгінде ондай интеллектуал парасаттық үлгіде қарату үшін, рухани үлгіде қарату үшін бізге рухани мұраттық нұсқамызды, құндылығымызды үлгі етуіміздің қажеттігі туындап тұрғанын білуіміз қажет. Міне құрметті әлеумет, осы
мәселеде жаңағы рухы идеология не үшін қажет деген кезде біз айтып кеттік, бұл жеке адамның ішкі әлемін жөндеу үшін қажет. Әр адамның, жеке тұлғаның ішкі әлемін, рухани әлемін, рухани болмасын санат түйсігін жөндеу үшін қажет деп айтсақ, екінші мәрте сол адам өмір сүретін, сол тұлға өмір сүретін орта үшін қажет. Өйткені сондай бір-бірімен байланыс болу керек. Яғни өзінің рухани әлемі қандай, өзінің жүретін қоғамның ортасында сондай болу қажет. Үшінші, мемлекеттің ұстанған бағыты да сол рухани мүддеге сәйкес келу керек. Жеке тұлғаның рухани танымы, ұстанымы қандай, қоғамдық те сондай. Яғни саяси, экономикалық, әлеуметтік деңгейде де осы бір тұтас идеологиялық ұстанымға бағыну қажет. Міне осы бағынып ұсталып, бағыт бағдар алған үлгісін біз рухани идеологияның былайша айтқанда негізі, былайша айтқанда діңгегі деп айтуымыз керек. Бұл рухани мәселеге де, саяси мәселеге де, экономикалық мәселеге де, әлеуметтік мәселеге де жауап беретіні сөзсіз. Міне сонда ғана тұтастық болады, бірлік болады. Сонда ғана бөгде вирустар кірікпейді. Діни вирус болсын, жаңа құлтабандық вирус болсын, кірікпейді. Адамдық, әруақтық болмыс жеңіп тұрса, әрқашанда қоғамда бейбіт, тіршілік, мейірім, шапағат, шынайылық, адалдық, борыш деген ұғымдар сақталады. Яғни тұлғаны бағалау әрекеттерде айшықты өз орнын табады. Яғни әр қабілетті, әр әруақты адамдарымыздың өз орнымен дұрыс бағасын бере аламыз. Ол әділетті болады, ол халықтыке болады, ол шынайы болады. Сол себептен де идеологияның маңызы сол. Енді осы идеологияның тағда нақты бейнелей айтып түсіндіргіміз келіп отыр, соны тағда тіліміз жеткенше түсіндіріп көрейік. Яғни біз бұны садақтың оғы, яғни жебегені мысалға алайық. Оған жебе, яғни жебені өздеріңіз білесіздер, басы болады, ортасы болады, аяғы болады. Сол басын біз халық деп, билік деп айтсақ, билік, ұшар басы, өйткені ол бастайды ғой, елді бастап отыратын. Оны халық сайлайды. Ал ортасы идеологиялық негіз деп айтайық. Ол идеологиялық негіз халыққа шығып отқандықтан халық аяғы, яғни жалаушасы, қауырсыны, байланған адырнадан тартылап ұшатын жақтарын деп айтайық, бағыттап отыратын. Яғни ұшы, ортасы, аяғы. Ортасы, енді бүгінде жаңа біз кезінде ата-бабаларымыз өте идеологиясын бәрі халықтық үлгіде болғандықтан, соны билігіде сол халықтық үлгідегі талаптарды орындағандықтан жебесі түзу болды, дұрыс ұшты. Сөйтіндіктен да ол бүкіл дүниеге өз-өзін таныта білді. Ал бүгінде сол идеологиямыздың ортаңға, яғни ол кезде әруақтық идеология болды. Соның бүгінде жойылуына, мұндай мүшкіл жағдайға түсуіне байланысты, сырылуына байланысты оның орнын діндер алып кетті. Сол діндер алуына байланысты осы садағымыздың оғы, жебесі қисайып қалды деп айтайық. Яғни түзу жебе түзу ұшады, қадылған нысанға дәл барады, ал қисық жебе ешқашанда көзделген нысанға бармайды. Қисық ұшады, басқа жаққа лағып қаңғып кетеді. Яғни оны жебе деп айтуға болмайды. Сондықтан қазір біздің жағдайымыз сол жебе деп айтуға болмайтын жағдайда. Яғни билік өз алдымен өздерін сайлап алған садақтың ұшы болатын болса, ортасы жаңағы дін, қисайып басқа жақтан келген бөгде бөтендер. Ал аяқ жағы халық, яғни доға болып қалған қисық жебе ешқашанда түзу болмайды. Яғни осы үш бөлік идеологиялық ұғымдары бар, түсініктері бар топтар да ешқашан бірлік болмайды, тұтастық болмайды. Біздің қазіргі Қазақстандағы жағдай осылай болып тұр. Тура қисық жебенің, садақтың оғындай қисық жебе сияқты. Осыны түзетудің маңызы өте қажет. Сондықтан оны түзету үшін орталығына діндер алып тұрған, ортасын қисайып тұрған діндерді лақтырып алып тастап, оның орнына дұрыс сабақ қадауымыз керек. Ол халықпен
халықтан шығатын, сауда үлгісіне өсіп шығатын сол ұшына дейін жеткізуіміз керек. Ол халықтық болу керек, ол қазақтың адамдық, әруақтық үлгісі болу керек. Сол кезде жебеміздің жаңағы сабағы түзеліп ұшына дейін, ұшындағы биліктер халықтың талабын орындауға мұқтаж болады. Сонда билік халықтың талабын орындаған жағдайда ғана халықтың жағдайы көтеріледі. Яғни көздеген жеріне, дәлдеген жеріне дәл барады. Ал онсыз халықтан шыққан идеологиясы сонымен биліктің бір-біріне байланысып тұрған, сабақтасып тұрған ұқтыңыздар деп ойлаймыз. Соның арқасында халықтан шыққан идеология билікті көтерсе, сол идеология жіп сияқты көтеріп халықты қажетті жерлеріне жеткізіп отырса, мұқтаждықтарын орындап отырса, онда бұл идеология жұмыс істейді. Яғни түзу жебе сияқты. Міне құрметті әлеумет, осы мысалды көз алдарыңызға елестетіп қарасаңыздар, біздің бүгінгі жебе бүгін қандай жағдайда қисайып тұрған жебе. Яғни билік, құтабан биліктер өз алдында, құтабан діндер өз алдында, халық есауған өз алдында. Араларында байланыс жоқ. Байланыс болған кезде де жаңағыдай бір-бірімен ұштастырып барса қисық жебенің түрі шығады. Ал оны біз түзету үшін, бір сызықтың бойын жатқызу үшін оны түзетуіміз керек. Яғни қисықты түзетуіміз керек. Қисықты түзету үшін жаңағы бөгде өзге діндерді алып тастап, оның орнына өзіміздің ұлттық үлгімізді қоюымыз қажет. Сол кезде ғана бұл халықтық болады, бұл түзу болады, бұл жебе болады, бұл енді сапалы, мықты, былайша айтқанда қару болады. Бұл идеологиямыздың қызметі сондай. Сонда ғана біз үйден жеке тұлғаның бастап халық арасында идеологиялық маңыздың бірімен байланыстығы билікке дейін қалай баратыны, онымен рухани қалай тұтасатынымыздың бәрі осындай мәнге байланысты. Яғни идеологиялық ұстанымымызға, үлгімізге байланысты. Оны әртүрлі жасау болмайды. Бұл тек халықтық үлгіде болу қажет. Міне сіздерге бүгін осы әңгімемізді осылай түсіндіре отырып, құрметті әлеумет, ойлануға шақырамыз. Яғни жебе деп айтсақ, оның да өз орны бар. Ол бейнелі сөздің әлі түсіндірмесіне ораламыз деп ойлаймыз. Құрметті әлеумет, сонымен көріскенше аман сау болып тұрыңыздар.